Ишгалжилер Кырым бірдемлігі әрекетінен жемаат журналистінің евінде тінтув кечірген. Саба саат 8-де Ишгалжы көветчілер Ички қасабасында ешіған Зидан Аджикилямовнан евіне сұрып келген. Санкедерсін біревінің чақмасындан сон сады жевіні бақмаға келгенлер. Зидан Аджикилямов қайдеткенне көре керчектен есе тінтув кечірілген. Бұны журналистика фаалиетінен оғырашқанынен бағлай. Я считаю, это все равно определенное давление. Да? Я сказал им, что это связано, наверное, с моей деятельностью. Почему? Потому что я корреспондент Крымской солидарности, который постоянно освещаю все обыски, все события, которые происходят в Крыму. И я говорю, наверное, с этим это связано. Зидан қайдеткенне көре оның евінде тінтув кечірілмесі майысынан 11-де ФСБ қадимлері тарафындан атып өлдірілген Өзбекистан ватандашы Набир Ахимовнан баллары қыдырылмасынен бағлы ола біле. Чүнки мерхумнан өмір арқадашы Сахиба Бурханова Қырымдан сүргін етілген сон Ишгалжилерінің Василек орган темсілжілері балларыны тапып оламады. Ишгалжилер Зидан Аджикилямовнан ана бабасынан евіне де более зияретнен барған. Я говорю, а можно подробнее рассказать, на основе чего вы ко мне пришли и почему? Они сказали, что поступил якобы какой-то звонок или поступило что якобы я в разработке, что у меня может быть что-то найдут. И в ходе этого они провели следственное мероприятие у меня дома. Жемаат журналистіне өз евінде кечірілген тінтуыны видеоға шығармаға ясақ еткенлер. Ясақ етілген бір тап масаларда көветчілер протокол тізген. Аджикилямов адвокат олмағаны үшін протоколыны имзаламақтан вазгечкен. Ишгалжы полис қадемлері есе адвокат келмесіні беклемей жеміз дегенлер. Көветчілерінен берабер келген шаатларынан бірі Сарғуш еді Зидан. В это время, пока составляли протокол, я начал общаться с понятыми, узнать, откуда они, что они. И один из понятых снял маску, и от него бил конкретный перегар. Они были пьяные. И я сотрудникам говорю, а что они пьяные, что ли? Вы привели пьяных понятых? На что сотрудники мне не дали ответ, просто рассмеялись, что они как бы не штатные, кого они привезли. Понятой, конечно, начал оправдываться, что якобы я не хотел, но вот что-то там получилось, как-то их привезли. Вторая понятая начала говорить, не говори, молчи. Я им говорю, вы знаете, что я журналист, что я буду освещать все эти события, которые проходят у меня сегодня дома. Почему? Потому что они опять очередной раз нарушили покой, можно сказать, да, крымских татар. Көз бойыма урмет Костеров век хатыра бозылмасынен. Сергей Аксенов юлбашчылығында Ишгалжилер акимиет темсілчілері сойқырам құрбанларын аңды. Сүргінліктен 77-ші еллығына Бақшысарай жыварындаки Сүрен станциясында мемориал комплексінің бір қысмын ачтылар. 1944 сенесі бірчоқ Қырым татары айны бұл станцияда вагонларға юкленілген еді. Ләкин Ишгалжилер фаджияны өз жесіне көстерді. Хатыра ташларында сойқырам аққында ич бір сөз жоқ. Қырым татарларыны Алман, Италиялы, Эрмен, Булгар ве дигер репрессияларға оғыратылған халықларынан бір сыраға язғанлар. Бұнен берабер сүргінлікні акс еткен композицияда Қырым татарларына тувар вагонларына юклеген силялы НКВД қадимлері акс етілмеген. Санкедерсін халқозы сияхатқа чыға. Мемориал комплекс ачылышында Ишгалжилер юлбашчысы Аксенов чықыш япар екен Қырым татарлары репрессияларға оғыратылған екене халық дегел. Бұне берабер Путин тарафындан реабилитация япылдылар деп қайдетті. Ось ВКонтакте сайфесінде бұл фаджия халықларына бірлік олмақны огретмелі деп қайдетті. Тогда народ выселяли, скажем так, под дулами винтовок, и советские солдаты, если мы посмотрим фильм «Хайтарма», как загоняли в вагоны, почему здесь, вот те, кто задается вопросом, почему здесь не изображен вот этот солдат с винтовкой, который гнал людей именно к этому поезду. Эстония Қырым платформасына қошылып, Қырым татарларының ақлары тікленмесі юнелішінде чалышачақ. Бұны Эстонияның баш назиры Кая Каллас Украина тышышлері назирінің бірінші муавины Эмине Джепарови меджлис азаларының құрышкені вақыт айтты. Киевге келген вақыт Эстония мемуры Қырым татар халқынан сойқырам құрбанлары аңылмасы тедбірлерінде иштирак етіп, Ишгал шарайтлерінде яшаған халқының вазиетіні огренді. Кая Каллас Қырым платформасы құрылғанына дестеклеп, дүнияға Ишгалжилер япқан жинаятлеріні хатырлатып тұрмақ керек деді. Ми маємо пам'ятати про те, що відбувається зараз, і не закривати очі ні на історію, ні на теперішні події. І не дозволяти світу закривати на це очі. Мовляв, все добре.
Наша зустріч була дуже ефективною та плідною. Ми обговорили як проблеми кримськотатарського народу, так і шляхи, як Естонія може підтримати, допомогти у цій боротьбі. Так вот, Эстония и вот другие 3 страны Балтии, это Латвия, Литва, это, можно сказать, наиболее самые близкие. Ну, уже еще присоединить туда еще Польшу, которые всецело искренне, от всей души стараются помочь нашей стране, солидарны с нами. И это во многом объясняется с тем, что они лучше знают проблемы. Они пережили, в частности, балтийские страны, хотя у них не было тотальной депортации, но тысячи людей их депортировали под разным предлогом. Балтійські країни, і в першу чергу Естонія, це ті країни, де не треба шукати зайвих аргументів, аби переконувати, пояснювати контексти. Вони розуміють, тому що вони проходили цей шлях, і прем'єр-міністр сьогодні на цій зустрічі з Меджлісом кримськотатарського народу теж на цьому наголосила. Пані Кая Калас, коли вона була євродепутатом в 2014 році до 2019 року, вона активно підтримувала трек Криму, і вона розповідає і каже, що надзвичайно важлива ініціатива Кримська платформа. Розкрию невеличкий секрет. Нам повідомили, що президентка Естонії прийме участь у Кримській платформі. НАТО систематик шекілде Русия тежауызны еңіп, екене фронт үлі әрекет етмелі. Бұны Украина арби қоветлері команданы Руслан Хамчак Шымали Атлантик Альянсынан арби комитетінде айтты. Украина Эркун Москваның империя құруф амбицияларына қаршылық көстермекте деді. Кремль есе Украинаның дегелде бұтын дүнияның стабилігіні боза деп қайдетті Хамчак. Комитет топлашуында Русиялы барған гибрид женкінің усулларына музакер етіп, Азақ Қарадеңіз регионы бойынша ішбірлік етмеге келіштілер. Росія продовжує вперто демонструвати свою дестабілізуючу поведінку, включно з порушенням українського та грузинського суверенітету і територіальної цілісності. З генералом Хомчаком військовий комітет обговорив ситуацію навколо України та реформи в Збройних силах України. Начальники оборонних структур Альянсу підтверджують свою повну підтримку суверенітету та територіальній цілісності України та обговорили майбутню співпрацю в Чорноморському регіоні та навколо нього. Тарихи әділет тікленмесі үшін 1944 сенесі Қырым-татар халқына низбетен жинайетні япқанлар белгіленмелі. Қырым прокурор Игорь Паначевны қайдеткеніне көре, Қырым-татар халқына низбетен япылған сойқырым жинай давасы бойынша Советлер Акимиетінің жинай әрекетлеріне қимет кескенлер. Жинайетні япқанлар да белгіленген. Советлер бірлігінің уйкен ел басшылығындан ғайры шекленувлер сұрғынлықны бежерген ерлі идарежелерге де сеслендірілді дей Паначевны. Відносно корінного народу Криму було вчинено особливо тяжкий злочин з точки зору як національного, так і міжнародного права. Саме тому з метою надання належної правової оцінки діям осіб, які причетні до вчинення цього злочину, що не має строків давності, прокуратура автономії здійснює якраз процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом геноциду кримськотатарського народу. Қырым Русия тарафындан işgal etilgeninden beri tejavuzcu devlet kenede Қырым татарларына тақып etmekte. Bu sefer Ukraina toprak bütünlüğüne kol tutkanları ve dini bakışları için baskıға uğratılmaktalar dey Қырым прокуроры Игорь Паначевны. Тобто, незважаючи на вчинення 77 років тому злочину проти людяності, на даний час після окупації півострова вже Російська Федерація продовжує вчиняти воєнні злочини проти цивільного населення в Криму. Лише ці всі злочини якраз спрямовані на витіснення всього проукраїнського, в тому числі і кримськотатарського, українського населення з території півострова. Кечкен күн девамында Украинада яңа 5138 коронавирус хастасы таздықланды. Олар арасында 260 бала ве тахминен 200 тиббиет хадимлері. Хасталанғанларының аман-аман ярысы хасталық ағырлашмасы нәтижесінде хастаханеге түшкен. Яңы хасталарының ең чоқ сайысы Харьков вилаетінде 567. Киев шәрі ве Днепропетровск вилаетінде 400-ге яқын хаста қайдетілген. Сон жедвелде Донецк ве Киев вилаетлері. 227 кіші COVID-19 хасталыға бетлеріні еңіп оламаған. Işgal етілген Қырымда 92 яңы коронавирус хастасы белгіленген. 60 кіші ағырлашмаларнен хастаханеге түшкен, 5 кіші вефат еткен. Евел хасталанған 200-ден зияде инсан түзелген.